30 gün orızasını ұстаған ел үшін бүгін ерекше күн. 5 парыздың бірін орындаған мұсылмандар бүгін айт намазын оқиды. Биылғы айт намазының өзінің ерекшеліктері бар. Әдеттегідей мешіттің ішінде емес, биылғы айт намазы мешіттің ауласында, яғни сыртта оқылады. Сондай-ақ діни өкілдер мешітке келушілерге арнайы талаптар қойған. Олар дәреттерін үйде алып, және өздерімен бірге жай намаздарын алып келу керек. Карантиндік талаптар сақтала отыра, биылғы айт намазы арақашықты сақтай отыра және әрбір келуші бетпердесіз тұрмауы тиіс. Айт намазын оқыр алдын қойылған талаптардың тағы бірі намаз алдында ешқандай уағыз айтылмайды. Ал айт намазын оқу 10 минуттан аспауы керек. 2020 жылы мешіттердің есігі келушілер үшін жабық болғанын ескерсек, биыл сағынса көріскендер көп болды. 30 күн ораза ұстағандар Алла үйінде қауышқандарына қуанышты. Айттың биылғы жағдайға қарағанда далада, мешіттің алдында кең далада арақашық сақтап өте бір жақсы өтті. Биылғы айтымыз құтты болсын. Жалпы енді көбейе берсін, құдағаса мынау берекелі болсын. Құдағаса биылғы жыл індеттен сақ болайық, құдағаса еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осыншалықты биыл жаңағы намаздарды үйде өткізсек те жеке жеке шаруамен өткіздік. Екі күн құда қаласа мешітте тарауих намазды оқуды үйретті, оқуды рұқсат берді, мұны айт намазды рұқсат берді. Осыған мың қатар шүкіршілік ету керек. Аллаға мың қатар шүкіршілік. Халық сабырлықпен осыны күтіп жүрген еді, осы мәртебімізге жеттік, Аллаға шүкір ету керек. Бүгін мешіт алдында жиналған жамағат көп болды. Барлығы да карантиндік талаптарды ескере ара қашықтықты сақтаған. Бетпердесіз тұрған ешкімді байқай алмайсыз. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ал діни өкілдер болса, бүгінде мешіттерде жұма намазын оқуға рұқсат етілгенін айтты. Сондай-ақ Рамазан айының соңғы 2 күнінде тарауих намазын оқуға да рұқсат беріліпті. Шаһар бас имамының орынбасары айт намазының ерекшеліктеріне тоқталып өтті. Биылғы жылғы айттың бір ерекшелігі, жылда мешіттің ішінде оқитынбыз. Биылғы жылы мынау пандемияға байланысты қаламыздағы барлық мешіттер мешіттің ауласында оқыды айт намазын. Бұл да болса бізге үлкен бір қуаныш, үлкен бір бастама, ілгерілеу бар деген сөз, үміт бар деген сөзді есептеу керек. Біз ойлағанбыз, енді осылай қалай болады екен, мұның арты қалай болады деген секілді. Мінекей бүгін соның бір жақсы көрінісі, иншалла осындай жағдайда оқшаулану мүмкіндігі барынша. Одан кейін сақтану, арақашық сақтау деген мәселелерің бар, бұрыннан бар, шариғатқа сәйкес келетін болғандықтан арнайы бәтуәлар шығарылды. Соның негізінде жамағаттың сапы осылай тұрды. Барлығы да жүйеге сәйкес, шариғаттың талаптарына сәйкес жүргізілді. Айта өте, қазіргі таңда шаһарда 105 мешіт болса, оның 6-ы Рамазан айында ауызашар себетін таратумен айналысты. Нәтижесінде 80 мыңға жуық аз қамтылған отбасылар мен көпбалалы аналар және мүмкіндігі шектеулі азаматтар азық-түлік себетімен қамтамасыз етілді. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Нұрланбек Саидов, Нар Ньюс.